Сәлеметсіз бе? Осы залдың ашекелерге қарағанда, біз адвент маусымды бастағанымызды түсінген шығарсыз. Исаның толған күніне 4 апта қалды. Бұл маусымның мағынасы қара жұмада емес, сатылымда және зергерлік бұйымдарда емес, сыйлықтарда емес, бұл мерекенің мәні Исада. Адвент сөзі Исаның келуі дегенді білдіреді. Бұл маусымда біз Исаның 2000 жыл бұрын болған алғашқы келуін туралы мұқият зерттейміз. Және біз өзімізді Исаның екінші келуіне дайындаймыз. Иса өзі айтты, бұл қашан болатынын ешкім білмейді. Бірақ бұл міндетті түрде болады. Бұл біздің үмітіміз. Бүгін біздің балаларымыз сол үмітін шамын жақты. Біз Исаны күтіп тұрған кезде қалай өмір сүреміз? Бізге ойлап табының қажет жоқ. Ол бізге бәрін айтты. Сондықтан барлық халықтарға барыңдар. Оларды менің шәкірттерім етіп, Құдай әкенің, рухани ұлының және киелі рухының атымен шомылдыру рәсімінен өткізіңдер. Әрі сендерге өсиет еткендерімнің бәрінде ұстануға үйретіңдер. Естеріңде болсын, мен бұл дүниенің ақыр соңына дейін әр күні өздеріңмен бірге болып, сендерге жар боламын. Аумин. Бірақ келі рух өздеріңе қонғанда, оның құдіретін қабылдайсыңдар. Содан сендер Иерусалимде, бүкіл Яхудея мен Самария аймақтарында және жердің шетіне дейін маған куә боласыңдар. Біз сіздермен жақсы өмір сүреміз бе? Бізде көп мәселелер бар. Бізде көп мәселелер бар, аурулар, азғырулар, қақтығыстар. Құдайға осындай жағдайда қалай қызмет етуге болады және оның тапсырмасын қалай орындауға болады? Біз бірінші емеспіз. Бүгінгі әңгімені оқып көрейік. Бізге дейін өмір сүрген адамдардан не үйренеміз? Біз жалғастырамыз. Біз сіздермен елшілердің істерін кітабын оқуды жалғастырамыз. Бүгін біз 15-ші тараудан, 36-ші аяттан, 16-ші тарауға, 5-ші аятқа дейін оқимыз. Едәуір уақыт өткеннен кейін Паул Барнабаға, біз еміздің хабарын уағыздаған барлық қалалардағы бауырластарға барып, олардың жағдайларын көрейік деді. Сонда Барнаба Жохан Марқаны да алып кеткісі келді. Бірақ Пау оны ертуді мақұлдаған жоқ. Себебі бұрынғы сапарда бұл жігіт олардан Памфулия аймағында қалып қойып, бірге бастаған ісін жалғастырмай, тастап кеткен болатын. Осы мәселе айтысқа ұласып, олар бір-бірінен бөлініп кетті. Барнаба Марқаны алып, кейбір аралана кемемен жүзіп кетті. Ал Пау сыйласы таңдап алды. Қауымдағы барластарды екеуін Құдай иенің рахмына аманаттап, олар жолға шықты. Екі елші Сирия мен Киликия аймақтарын аралап жүріп, солардағы қауымдарды күшейтіп, нығайтты. Осылай Паул Дербе мен Люстраға да барды. Сол жерде Тимоте есімді Мәсіхтің жолын қуушы шәкірті бар еді. Оның шешесі Мәсіхке сенетін Яхуде әйел, ал әкесі грек болатын. Люстра мен Кониядағы барластар Тимоте туралы жақсы пікірде болып куәлік берді. Пау оны сапарға бірге алып шыққысы келгендіктен алдымен сүндетке отырғызды. Мұны сол өңірдегі яхудилер үшін жасады, өйткені олар Тимотенің әкесінің грек екенін білетін. Мұнан кейін Пау мен оның серіктері басқа қалаларды аралап, Иерусалимдегі елшілер мен қауым жетекшілері қабылдаған шешімді сенушілерге таныстырып, сақтап жүрулерін
тапсырды. Содан қауымдардың сенімі күшейіп, сенушілердің саны күн сайын арта берді. Аумин. Міне осындай оқиға. Сонымен не болып жатыр? Біз соңғы тарауда оқыдық, Пау мен Барнаба миссионерлік сапарынан қалай оралды. Олар демалды. Дауласып, кеңесте маңызды мәселені шешті. Және өздерінің қауымында уағыздау мен оқытуда адал қызмет етуді жалғастыра береді. Бәрі жақсы сияқты, бірақ Пау мен Барнаба біз сияқты қарапайым адамдар. Бірдене олар жақсы және дұрыс жасайды, бірақ бір жерге қателеседі. Алдымен олардың жасағанына назар аударайық, содан кейін Құдайдың бұл жағдайда не істейтінін көрейік. Бірінші, Пау мен Барнаба нені дұрыс деп жатыр? Ия, оларда үлкен қақтығыс бар. Бірақ қақтығыстар әрқашан болған және қақтығыс әрқашан Едем қақпасының осы жағында біздің өміріміздің ажырамас бөлігі. Мәселе Пау мен Барнабаның қоштасқанында емес, олар қалай және неге қоштасты. Олардың қақтығыстың себебі неде болды? Қақтығыстың себептері сенушілердің рухани жетілмегендігі ғана емес, екенін түсінуіміз керек. Көбінесе адамның рухани дарыны мен тұлғалық түрлері қақтығыстың себебі болуы мүмкін. Қарайық. Пау, ол кім? Оған күресу керек. Оның мақсаты жетістік, нәтиже. Ол ең қиын қалаға барады. Жақында оны таспен атып өлтіруге тырысты. Оның пәрменіне мұндай қызметке оған 100% сенетін адам қажет. Ал Марк пен ол барлауға бара алмайды. Барнаба, ол кім? Оның есімі қалай аударылады? Жұбанышұлы, оған ауруханаға бару керек. Жаралыларды емдеу керек. Оның мақсаты жаралыларды сауықтыру. Рақым. Әйтеуір Барнаба Пауға екінші мүмкіндік берді. Бәрі одан бас тартқанда. Енді ол Марқа екінші мүмкіндік бергісі келеді. Және ол Марқты шайқасқа емес, ең оңай жерге апарады. Үйге, олар бұрынан бірге болған Кипрге. Кімдікі дұрыс? Екеуінде бұл күнә туралы емес. Бұл әр түрлі дарындар, әр түрлі кәсіптер, әр түрлі қызметтер, әр түрлі тұлғалар. Сонымен олар нені дұрыс жасады? Олар өз пікірлерін анық білдіріп, оны негіздеді. Олар бір-бірін күнәлар үшін соттауды бастамады. Олар бұл мәселені жеке өздері шешті. Барнаба Пауды айыптау үшін топты жинаған жоқ. Мәселе болды, олар эмоционалды түрде әңгімелесті. Бұл қорқынышты емес. Ең бастысы, олар шешті. Олар бұл мәселені тез шешті. Резенке тартпай, үш жыл талқылау емес, босан босқа құю емес. Олар бір-бірінің беделіне нұқсан келтірмеді. Пау Барнабаны адамдардың алдына айыпталған жоқ. Керісінше, Пау Барнаба туралы жақсы пікір білдірді.
Және Марк туралы да жақсы айтқан. Екеу де қызметін жалғастырды. В результате этого, что у них разное призвание, разные дары, разные темпераменты, у них возникает конфликт. Это не вопрос греха, это вопрос различий. И что-то они в этой ситуации сделали правильно. Ну посмотрите, у них да, у них есть конфликт, но конфликт можно решить экологично, а можно решить не экологично. Так, вот как, посмотрите, как они решают свой конфликт. Ну, во-первых, они ясно выразили свою точку. Адамдармен қақтығыстарымыз бізді Құдайға қызмет етуден бас тартуға әкелмеу маңызды. Во что он верит и почему он так верит. То есть они дали возможность друг другу высказаться и услышать друг друга. Это правильно. Второе, что они правильно сделали, они не начали обличать друг друга в грехах. Менде қауымда қақтығыс болған кезде, мен бәрінен бас тартып, терен орманға баруға ұмтыламын. Онда шамамен 1000 километр бір адамда жоқ. Олай болмайды. Пау барады, және қауымдарды бекітеді, ал Барнаба Марқты тәрбиелейді. Марк сөзін Інжілді жазады, Александрия қауымның негізін қалаушы және епископ болады. Олар қақтығыс нәтижесінде бір нәрсе үйренді. Пау өз топқатың жылдам адамдарды алмау үйренді, тек сенімді адамдарды алу. Баламен сияқты араласудың қажеті жоқ. Біз алдыңғы қатардамыз. Тимоте қазірдің өзінде беделі бар жетекшісі. Оны мен барлауға баруға болады. Пау Тимотеге сол қағиданы үйретеді. Тимотеге бірінші хат, үшінші тарау, 10-шы аят. Бұлар да алдымен сыналсын. Содан кейін, егер айыпсыз болса, міндеттеріне кіріссін. Және Тимотеге 1-ші хат, 5-ші тарау, 22-ші аят. Адамдардың істеріне қол қойып, батанды беруді асығыстық жасама. Әйтпесе олардың күнларына сен де жауапты боласың. Өзіңді пәк таза ұста. Следующее, что они правильно сделали, они оба продолжили свое служение. Это важно. Это важно, чтобы конфликты между людьми, в том числе в церкви, не приводили к тому, чтобы мы бросали служение нашему Господу. Ты с кем-то вошел в конфликт? Бұл Пау мен Барнабының дұрыс істегені. Бірақ олар мінсіз емес, бәріміз сияқты. Қарай, Пау мен Барнаба нені дұрыс істеген жоқ? Бірінші сапарға контраст, рухтың шақыруы болған жоқ. Басқа жетекшілердің пікірлері болған жоқ. Тек Паудың тілегі болды. Ораза болған жоқ. Дуға болған жоқ. Айқын жетекшілердің құрылым болған жоқ. Ізгі хабарға баса мән берілмеді. Біз ізгі хабарды жариялауға ұмытып кетсек, қақтығыстар қауымдарда жиі басталады. Олар Марктың кесірінен жан жалдасып қалды. Оны өзіңмен бірге аламыз ба, жоқ па?
Паул, мен оған сенбеймін, ол дайын емес. Барнаба, оған екінші мүмкіндік беру керек. Бұл жағдайда біз Пау мен Барнабаның тағы қандай қателігін көреміз. Біз Паудың пікірін көреміз. Барнабаның пікірін көреміз. Біз кімнің пікірін көрмейміз? Марк өзі не ойлайды? Марк өзі барғысы келеді ме? Әлде бұл Барнаба ағайдың тілегі ме? Нәтижесі екі топқа бөліну. Барнаба Маркты өзімен бірге алып, олар үйге Кіпрге жүзеді. Паул сыйласпен бірге Люстраға барады. Онда Паул өз тобына Тимотейдің тағы бір баруласын таңдайды. Және яхудилер үшін оны сүндетке отырғызады. Бір қызығы, жуырда сүндеттеу туралы қақтығыс болды. Ал Паул өзінің жаңа қызметінде жасаған бірінші нәрсе Тимотейді сүндетке отырғызу. Бұл дұрыс па? Ойланайық. Бір жағынан Паул Тимотейді сүндетке отырғызды құтқарылу үшін емес. Бұл Тимотейдің ол жарты еврей. Гибадатханада яхудилермен сөйлесі мүмкіндігі болу үшін. Бір қызығы. Адамдарды сүндеттелгенің екенің тексердіме? Бұл Паудың қағидасы. Бәрі Інжіл үшін. Бұл сүндеттеу қанша өнім әкелді. Жалпы бұл туралы ештеңе жазылмаған. Олар бірден кетіп қалды, ал Тимотейге жүру қиынға соғады. Бір қызығы, біреу оның пікірін сұрады ма? Марк пен бірдей жағдай болды. Олар әрі қарай жүреді. Паулға не болды? Оның Інжілдің ыстық уағызы қайда? Ол шаршады ма? Иерусалимдегі қақтығыс әсер етті ме? Барнаба мен қақтығыс әсер етті ме? Мұндай қызметтен кейін біз қандай нәтиже күтеміз? Бәрі құлап, бәрі қашып кетуі керек еді. Бірақ оның қалай аяқталғанын қараңызшы. Бұл үзінді 16-шы тарау 5-ші аят. Біз өсуді көреміз. Санасында, сапасында. Бұл Құдай. Адамдардың қателіктерінен жоғары көтеріліп, Құдай не істейтінін көрейік. Адамдардың жетілмегендігіне қарамастан, Құдай не істейді? Бұл Пау мен Барнабаның миссиясы емес. Шанырақ, бұл Алексейдің миссиясы емес. Барлығымыздың миссиясы емес. Қуаныш пен еркіндік бұл Құдайдың миссиясы. Бұл рухтың әрекеті. Ол бастайды, қозғайды, және ол аяқтайды.
Тіпті Пау мен Барнаба сияқты адамдар қателеседі. Ия, олар бір нәрсені дұрыс жасады. Бір нәрсені дұрыс істемеді. Біз барлығымыз пендеміз ғой. Бірақ Құдай арғашан кемелсіз адамдарды неге қолдайды? Себебі кемелді адамдар жоқ. Біздің қауымға қараңызшы. Ол қандай жағдайда? Бағушы мінсіз емес, старейшіндар мінсіз емес, жетекшілер мінсіз емес, бауластар мінсіз емес, музыка жетілмеген, жоспарлар жетілмеген, бірақ Құдай кемелді. Рахым идеясына қайта оралғанда, Құдай бізді құтқарып қана қоймайды. Біз одан әрі рахым ретінде өмір сүріп, оған қызмет етеміз. Бұл біздің қуанышымыз бен үмітіміз. Иса бір рет келді, ол тағы да келеді. Ал әзірше біз оны күтеміз. Біз ол үшін әрекет жасаймыз. Біз адамдарға ол туралы және оның патшалығы туралы жариялаймыз. Біз өзіміз оқимыз және басқаларды оқытамыз. Бұл біз үшін бүгін нені білдіреді? Егер сіздер әлі Исаны қабылдамаған болсаңыздар, мынау мадақтау өлеңді тыңдаңыздар. Бүкіл жер даңқ пен мадаққа толы. Әкенің сүйіспеншілігі оның ұлында пайда болды. Аспанда жарық жұлдыз жанып тұрды. Ол, менің досым, қазірге дейін жарқырайды. Сен осы дүниеге келдің маған өмір беру үшін. Әрқашан менімен бірге болу үшін. Менің құтқарушым болу үшін. Үміт шамы жанып тұр бізде. Үмітіміз бар. Үмітіміз бар. Інжіл бар. Егер сіздер Исаның шәкірттері болсаңыздар, үміт сіздер үшін де бар. Сіздерде рахым бойынша құтқарылу, рахым бойынша қызмет бар. Қақтығыстарды шешуге тырысыңыздар. Адамдарға қатты сенбеңіздер, бірақ Құдайға 100% сеніңіздер. Кемел жағдайларды күтпеңіздер. Адамдармен сөйлесер алдында қарапайым мұнажат етіңіз. Ием, бұл менің жағдайым. Мен саған 100% сенемін. Сенде бұл жағдайда ең жақсы шешім бар. Мен саған сенемін. Егер сіздер Құдай сіздерді шақырған қызметтен кетіп қалдыңыздар деп ойласаңыздар, сіздерге тәубеге келу қажет. Осы қызметке қайта оралыңыздар, қызмет ете беріңіздер, тамаша жағдайларды күтпеңіздер, көбірек уақытты, көбірек ақшаны, көбірек денсаулықты, аз мәселелерді күтпеңіздер. Әр түрлі жағдайларда Құдайға қызмет етіңіздер, адал қызмет етіңіздер, сонда ол сіздерді пайдаланады. Кемелсіздіктеріңізге қарамай, Құдай сіздер арқылы өз даңқты шығарады. Бұл біздің үмітіміз. Мұнажат етейік. Көктегі әке, бізге бүгін бас қосуға мүмкіндік бергенің үшін рахмет. Мәсіқтің дүниеге келген күні және келе жатқан Мәсіқтің келуі туралы ойлануға әлі бір ай бар.
бүгін біз сенің сөзінді оқыдық. Сен бізге ұлы тапсырманы бердің. Сен бізге шәкірттеріңді дәрбелеуді бұйырдың. Адамдар сені танып, патшалығыңды білу үшін, сенің сүйіспеншілігін мен кешірімінді білу үшін барлық ұлттарға сенің сөзінді барлық тілдерде уағыздауға бұйрық бердің. Ием, керемет ізгі хабарың үшін рахмет. Біз үшін өлгеніңе, қайта тірілгеніңе мың алғыс саған, Иса. Бізге киелі рухының күшімен осы дүниеде өмір сүруге мүмкіндік бергенің үшін рахмет. Біз қазір сен әлі танымайтын адамдарды жарылқаймыз. Дәл қазір олар саған сыйынып, осындай сөздерді айтсын. Иса, мені кешіре көр. Құтқарушым бол, ием бол. Мені өз қанымен жуа көр. Менің барлық күнәларымды, барлық қателіктерімді кешір. Барлық жараларымды емде. Барлық қағыстарды ала көр. Мені ақтай көр. Ең басты бақыт бұл сенің балаң болу. Құдайдың ұлы болғым келеді. Құдайдың қызы болғым келеді. Менімен бірге бол. Менің өмірімде бол. Менің құтқарушым бол. Аумин. Енді мен сенің шәкірттерің болған бауырластар үшін де дұға етемін. Олар тек мәсіхшілер ғана емес, сенушілер ғана емес. Олар шәкірттер. Біз ең жақсы шәкірттер емеспіз. Ең сенімді шәкірттер емеспіз. Біз жеңістерімізбен де, қателіктерімізбен де осындай қарапайым адамдармыз. Сен бізден түңілмейсің, өйткені сен мұның бәрін бастан бұрын білдің. Біз үшін Голготаға барғанда сен бәрін білдің, ием. Сондықтан, келі рухтың күшімен бізді кінәлі сезімнен арылта көр. Бұл адвент маусымда біз рахыммен өмір сүреміз. Сенің рахымыңа қуанамыз, сенің өтелуіңе қуанамыз, сенің өткенде және болашақта келеуіңе қуанамыз. Адамдарға сенбей, өзіміздегі қақтығыстарды шешуге тырысамыз. 100% саған сенеміз. Сен бізді шақырған қызметте саған адал қызмет ете береміз. Бәрімізді жарылқай көр. Исаның атымен. Аумин.